Қай уақытта болмасын, бұл қоғамда өнерге деген жанашырлық, соған қолдау көрсету, меценат ұстау, бұл ертеден келе жатқан. Біздерде осы жоғалып бара жатқан секілді. Ең үлкен қателік осы деп ойлаймын. Секен Кәрімұлы Тұрысбеков, күйші композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Қазақстан Ленин комсомолы сыйлығының лауреаты, парасат және құрмет ордендерінің иегері. Көңіл толқыны боздақ, өкініш, ақжауын, балауса секілді бірқатар күйдің және аққу сазы, ерке құсым, көктемім менің, қоңыр қаз, шағала әндерінің авторы. Адамзат қателігі. Адамның қателігі өзгеге зияны болмаса. Бұл қоғамға да бәріне де. Айтамыз ғой, қисық ағаштан түзу өлең күтіспейді деп. Сондықтан әр уақытта адам еш уақытта жеке басын ойламау керек секілді. Болашақты ойлау керек секілді. Жалпы адамзат баласы деп айтатын болсаңыз, мысалы, әлемді бір-ақ адам билейтіндей. Сол уақыттарда жаңағы әділдік бола ма, тазалық бола ма, соғыс болмайтындай жаңағыдай. Болдырмауға жаңағыдай жол бермейтіндей. Ал бір адамның қателігінен жаңағыдай бүткіл адамзат баласы зардап шегетіндей. Бір адамның ойыменен жаңағы қаншама кері әсерін тигізетін. Енді қарап отырсаң, бүгінгі уақытқа қарап отырсаң, соны аңғарасыз, соны көресіз. Неткен қатыгездік, неткен аяушылығы жоқ. Бұлай қарасаң, бір елдің емес қаншама адамға келіп отырған қиянат, жасалып отырған қорлық, зомбылық, мынау індеттің кезеңінде де, соның кезінде де соғыс жаңағыдай. Осының бәрі неліктен әділетсіздіктен болатын дүние. Қарап отырсаңыз, өнер саясатқа араласпау керек секілді болып көрінеді. Бірақ сол саясаттың кесірінен өнер ақсайды. Ол барлығына бірдей, әдебиетке де, өнерге де, спортқа да жаңағыдай кересетін, тигізетін. Шығармашылықта да адамды қандай қасіретті кезеңде қандай шабыт болу мүмкін, қандай тіпті шабытты қойып, кітап оқығанда отырғанда да жаңағы адам алаңдаушылықпенен бәрібір болады. Ол жеке басының алаңдаушылық емес, жаңағы сол қоғамның қайшылықтарынан жаңағыдай туындайтын, өнерге кері әсерін әкелетін. Енді бірақ енді менің ұғымымда соғыс болмаған күннің өзінде де мынау қолдан жасалған індетіме осы адамға бір үрей әкеліп, жаңағыдай үмітіңді үзіп, жаңағы құлашың тарылып, қарап отырсаң, өзі бір көретін де, еститін де ештеңе қалмағандай сондай бір әсерде, сезімде болады екен адам. Қазір өзі адам басымен қайғы болып кетті, жеке басыменен жаңағыдай. Соған қарамай, әйтеуір ортасында онлайн дейміз,
Дейтүрген менен бир тынышталып калган бир сондай бир вакыттар сыякты, кезең сыякылды. Сондуктан мындай вакытта керисинче адам өзүн тизгиндеп, өзүн устап, жагыда өзүнө максат коюп, кешеги жумушуң болмаса башка жагыда айлансатын өзүнүн жете бастын чарбалары. Дәл осындай кездерде адам өзүнө бир режим коюу керек сыякылды. Үйдө бир карынды ашыратын мына сенин улуттук дүйнөң менен жагы өзгө дүйнөгө карай мына эстраданы аралаштырып сүйтүп жаткан алдында бир белеңдер алды. Карап отурсам сол радиодо болсун, башка жерде болмасын, мына улуттук өнөрдө жүргөндөрдүн баары сол жана жеңил табыштын көзүн байкап согун карай ауып бара жаткан секилди болуп. Ал энди канчама оркестрлер бар, Кудайга тәүбе, булай бүгүн Курмангазы оркестри академиялык, Отурар саз оркестри Нурганнын атындагы, ана жакта Караганды Тәттимбет атындагы, батысыбызда жанагы Дин апамыздын атындагы оркестр. Канчама жанагы ансамбльдер бар, ар облуста оркестрлер бар. Энди карап отсаң сол оркестрлердин, ансамбльдердин ар кайсынын өзүнүн ойнойтун чыгармалары болуу керек деп ойлойм. Бирин бири кайталамаса сонда байыр эдик жанагы руханий. Канчама дүйнөлөр келер эди. Али жасалмай жаткан чыгармалар канчама, бирок изденүү керек. Бирин бири кайталамай, айтпесе көбүнесе кайталоо болуп бара жатыр. Кайталоо болуп бара жатыр. Издениш жок жанагыдай. Сондуктан мына маданият министрлиги каржы бөлмөгөндүктөн мисалы сонун одактын кезинде оркестрларга баарына жана каржы бөлүнөт адийлеп. Канчама чыгарма келди дүйнөгө. Кім жаңағы аранжировкасын, оркестровкасын жасады, оған жаңағыдай жаңағы келген адамға тағысын тағы. Қазір енді оркестрлер бір шығармаларын, программаны, бағдарламасын кеңейтейін десе, өзгертейін десе, ешкім отырып жазбайды оған. Оның кішкентай бір қаржы бөлінбегеннен кейін. Осы жағынан жаңағы айтып отырған сөздің жаны бар. Сол кедергі жасауы. Сондықтан мына шығармалардың өспеуі, өнбеуі, қайталау болып жатқаны жаңағыдай осы қарынды ашырады. Сол біздің мәдениет министрлігінің жаңағы көңіл бөлмеуі. Енді мынау күй жазу күрделі. Ал былай қатардағы күйлер жаңағыдай жасанды күйлер осылар басым көбейіп барады. Ол күйге өйтіп немқұрайлы қарап бұрынғы өткен композиторлардың күйлерінен басқалардан жаңағыдай құрақ көрпе ұқсатып жаңағыдай құрып жасалған күйлер де аз емес. Бұл өткен ғасырдың аяғынан бері қарай келе жатқан індет. Сонан кейін жаңағы еліктеу басым. Ол еліктеу, яғни ол қайталау. Бір жағынан кейде ойлайсың, қуанып қарайсың, ары қарай ойланатын шығар, мүмкін басқа да бір дүниелер бетін қайтармау керек шығар деп ойлайсың. Негізі күйге ұзақ отыру керек. Қаншама ізденістер, қаншама иірімдер, әрбір иірім сенің жаныңды тербеу керек, әлдилеу керек, жаныңа бір жылылық ұялату керек, жүрегіңді қозғайтындай, жаңағыдай есінде қалатындай.
Одан кейін ол күйді қанша тыңдаса да тоймайтындай жаңағыдай. Адам күйді қай уақытта іздейді? Көбінесе бір көңілсіз сәттерде жанына азық іздеген кезде рухани. Сол уақытта да күйді. Күйдің өзінің формалары болады. Бір күйлерді қарап отырсаңыз, басындағы сол ортада қайталанып жатады, ортадағы сағада қайталанып жатады, сонымен қайтадан ортасын өріп, жаңағы секвенциямен жалғап жатады. Ол арадан келе жатқан, біздердегі батыс күйлерінде 60-70% жаңағыдай. Ал бұл, былай айтқанда, симфониялық дәрежедегі даму, былай айтқанда. Былай арқаға қарасаңыз, мынау шығысқа, мынау Алтай, Жетісу, бұнда мысалы үлкен сағаға бармайды бұрынғы домбыраш күйшілеріміз. Кіші сағадан сәл төмен түсіп барып қайтып жатады. Бірақ мына екі буын бірін бірі қайталамайды. Мына жерде даму бар жаңағыдай, қайталанбас жаңағы. Енді мүмкін бүгінгі жастар мүмкін бір жаңалық енгізер деген үмітті жаңағыдай формасына. Ал мен сол жаңағы мына шертпе дәстүріне жаңағы бармайтын үлкен сағаны мен қостым. Бір 10-15 күй жазатын болсам, соның бәріне мен үлкен сағаны пайдалануға. Үшеуі үш бөлек қылып жаңағыдай. Қайткенде дамыту керек шығар дегенде. Осы ойым қалай болады дегенде, кейіннен барып дұрыс жасаған екенмін деген тұжырымға келдім. Мен соған қарап енді жастар ақырын-ақырын келер деп ойлаймын. Бірақ ән жаза алмай жүріп күйге бару ол тіптен қиын. Неге десең, бәрібір күйде иірімдер керек. Олар жағында бір әуен жатпаса жаңағыдай бір айтатын ойларың жаңағы тек қана бір төмен екі жоғары, екі төмен екі жоғары керісінше. Оны менің күйі болмайды. Оны менің күйі болмайды. Руханияттағы қателіктер деп айтар едім. Өнерменен жаңағы әдебиет бұлар үндеспесе жаңағыдай. Бұлар бірге жүрмесе жаңағы бағанағы айтқанымды күй менен кітап қатар жүретіндей жаңағыдай. Бір уақыттарда қарап отырсаңыз, мен енді Әбіш ағамыз Кекілбаев сол Астанада үйіне жаңағыдай домбыраш күйшілерді шақырып тыңдап жаңағыдай содан өзінше ләззат алып рахаттанып жүретін кезеңдерін көп көрдім. Сонан кейін арыға қарайтын болсаңыз, мысалы күй және күйші Ілияс Жансүгіровтің жаңағы жазған дүниеге сол уақыттардағы қобызшыларды қобызшына қарап отырсаңыз, Молықбай дейміз, Қойлыбай дейміз мысалы. Сол күйшілердің аты қалатта күйлері жоқ. Күйлері, яғни, талан-таражға түсіп кеткен. Бір уақытта да ақсақалдарымыз, олар ар жаққа кетті. Бірақ ұрпақ шатасты. Сонан кейін сол уақытта да бір келеңсіз бір кезеңдер болды. Біраз күйлерді кімге бергісі келеді жаңағыдай. Арасында жаңағы білікті, ол білгір адам болатын болса, мүмкін ондайға бармас беді. Келер ұрпақтың ізденісін жаңағыдай бағытынан адастырып жатқан жерлеріміз бар. Былай айтқанда, бір күйшінің атын шығару үшін жаңағы төңірегіндегі күйлердің бәрін соған телу деген сияқты. Былай айтқанда, бір жота, көп жотадан бір тау жасау деген сияқты. Ол
кие нерсе күй деген күйдүн киеси урат деген Аскар Сүлейменов агамдын айтатыны. Сондуктан олай карауга болмайт. Сондай көптөгөн күйлөр әлі көп күйлердің авторлары анау Наурызбайдың Кенесарының бауырының күйі халық күйі болып келетті анау халық жауы болғаннан кейін кейін аламызды халық күйі нағы ол халық күйі болады ол халық немене жабылып жазып па дейді жаңағыдай өзің бір жақын көңіл түскен адамға бұра салу соның күйлерінің санын көбейтейік ол халық күйі болғанмен ол кейін оның есі де табылуы мүмкін кешегі халық жауы деп содан мысалы 14-16 жылдары тағы да халық жауы болып атылған Ақай Қажының күйлері ол да талан таражыға түсті бертенге дейін әбікенге дейін әбікен өзі халық күйі деп тартқан сол Ақай Қажының күйін атына тоғы болмайтынын болғаннан кейін соның жаңағы анау қосбасар деп атын ауыстырып жіберді бәрі ол бестарадан тұрған қоңыр деген күй болған ал сен енді ол халық жауы болып ол ондай нәрсе жасаған жоқ қой қолдан жасады ғой халық жауы деп кейіннен ақтап алып жаттық мысалы ал оның дүниесін біз басқаға теліп үлгердік сондықтан мысалы қоңыр деген күйді әбікенің өзі халық күйі қоңыр деп тартқан арыда еркеғали рахмайды құлағымен мың рет естіп мың рет тыңдаған дүнием осылай деп айтушы еді халық күйі қоңыр деп айтушы еді оған әртүрлі жаңағыдай аңыз жапсырып қолдан ертегі жасап жаңағыдай тағдырменен ұштастырып келіп жаңағы ана күйдің болмысына характеріне қарап әйтпесе мысалы әбікеннің өзінің домбырашылығының өзі ал егер де әбікен болмаса тәттімбет болар ма еді тәттімбеттің күйлерін саф қалпында алып келген ол әбікен болса керек тәттімбет мүмкін әбікеннен артық тартпауы да мүмкін болмаса одан да артық кереметтеп тартқан болуы мүмкін енді оғыл күйшіден композитордан жаңағыдай суреткерден артық ешкім тарта алмайды деген әңгіме жалаң ал егер ол домбырашы болатын болса ол күйші болатын болса бәрін үндестіріп әкелген болатын болса онда ойлануға болады сондықтан мысалы әбдімомын ағамыздың ерке сылқым деген күйі классика болып қалды мысалы қанша жылда сонау 80-ші жылдардың ар жақ бер жағында бүткіл жаппай қазақ елі бәрі баладан бастап қарияға дейін тартуға тырысты соған сол сияқты жаңа күйлер деп айтатын болсақ мәлгүлдер әубәкіровтің таласы жаңағы әбдімомын ағаның күйлерін қазіргі домбырашылар тіптен керемет көркейтіп көркемдеп жаңағыдай жіберген жайлары бар енді ол күйдің санымен емес ол сапасыменен өлшенетін дүние жазғаннан кейін жазу керек те жазбасаң бықыспа тек жүрген тоқ жүреді деген сияқты а бірақ балалардың еліктегенінен қашпау керек еліктеп кейін өзінің арнасын тауып кететін шығар енді мысалы көп біздің қазіргі керемет әншілеріміз кезінде еліктеуменен қайрат байбосын секілді басқа да мысалы жәнібекке тағысын тағы сөйтіп келеді де басында біраз уақыттан кейін ол өзінің көзқарасы өзінің танымы талғамы өзгеріп келіп өз жанынан жаңағыдай әнге жан бітіреді әйтпесе тура домбыраның қағысына дейін айтысына дейін қайраттарды жәнібектерді басқаны қайталағысы келеді жаңағыдай ал енді бәрін қайталап келіп неге мысалы әмірені тура неге сөйтіп қайталай алмайсың қашау қойыпты
Бүгінгі уақытта жаңағыдай күйге келетін болсақ, мүмкін енді туатында шығар енді, айта алмадым. Бірақ жоқ деп айтпаймын. Мысалы, Айбек Бекбосынов деген жігіт. Қазір Семейдің филармониясына директор болып барды. Ол енді таза Торсоның азаматы еді. Астанада да, Алматыдан бітіріп, өте талантлы бір домбырашы. Ізденетін жаңағыдай. Сол күй шығарады жаңағыдай. Бірақ бағана айтқанда кішкене құрама, асығыстық бар сияқты болып жаңағыдай. Ол кейін өзінің арнасына келеді. Өзінің жолын табады. Мен оған сенем. Осы Айбек Бекбосынов деген домбыраш күйшіге. Мен оған сенем. Айтып жүрміз ғой жаңағыдай. Күйді мың адам тыңдайды, бір адам ұғады деп. Сондықтан ол арадан, ежелден құлаққа сіңдіріп жаңағыдай. Оның өзіндік бір тәрбиелік бақшада, мектепте, ары қарай университеттердің өзінде тіпті үзіліске шыққан кезде де жаңағыдай күймен шығарып, үзілістен қайта келерде күйменен кіргізіп жаңағыдай құлаққа сіңдіре берсе, соның өзінде бір ұлттық, бір патриоттық бір сезім оянып жаңағыдай көзқарас, мен қазақпын дейтіндей, мына мен өзім елімде, жерімде, отанымда деген сондай бір жігер, мақтаныш жаңағыдай сондай сезім ұялап өссе, жаман болмас деп ойлаймыз. Оныменен басын ауыртып ешкім айланысып жатқан жоқ. Ол қоғамның қайғысы жаңағыдай. Мектептегі ұстаздарының тағысын тағы. Ал енді ол даңғаза дүниеменен адамды бір ойсыздыққа, соның бәрі қолдан жасалған дүние осы келеңсіздікке соның кесірлерінен келіп жатқан. Алаңдаусыз, алаңсыз жаңағыдай. Өткен өмір жаңағыдай, ертеңгі болашағын, келешегін ізденсіз, тек қана жаңағы жеңіл жолдарменен. Енді қарап отырсаң сол саладаның, эстрадан ішінде де есті дүниелер болады. Небір жаңа классикалық дүниелер болады. Ал менің айтып отырған жаңағы төменгі жаққа кетіп қалу, ол енді біздің бір Димаштың өзі жаңағыдай. Адамзат баласына қазағымыз танытып отыр. Қандай иірімдермен, анау алты октябрьден асыру деген жаңағыдай. Сол тұстарда анау біздің Атырауда Ер Құрманғалиев деген қандай әнші еді. Біздің Димашқа сол Ер Құрманғалиевтің ерекше әсер етуі. Бірақ соны алған күннің өзінде тіпті құлпыртып жіберіп жаңағыдай, анау иірімдерменен жаңағы жаныңды, жүрегіңді жұлып алатындай әсерге бөлейді жаңағы. Ал сөйтіп отырып, біздің ұлы әнші Димашымыз анау домбыраны тіпті керемет деп болмай ақ қойсын, қарап отырсаң, сол домбыраны бүткіл жер жүзіне танытып отыр. Өзінің әнін өткізіп алып, артынан домбыраны алып келу деген. Сол домбыраны сол Димаш деп жіберіп өткізе алдық па мысалы? Біреудің жеткен жетістігіне қызғанышпен қарама, қызығып қара деген. Оның дауысына жаңағыдай баға беретін сіз емес, мен емес, өзге емес мысалы. Адам айтқан сөзге де жаңағыдай қорта білу керек. Қорта алмайтын нәрсеге бармау керек. Артық сөз, ол өнер адамның жүрегін жан жаралайсың сен. Өзің білме, білгенің тілін алма деген. Сондықтан білмегеннен кейін, соның жастарға да жаңағыдай сын айтамыз деп, жөнсіз, жүгенсіз жаңағыдай қатты кетуге болмайды. Өзінің деңгейі, әйтеуір сахнаға шыққан екен деп сынау керек екен деген, ол да дұрыс емес. Бір уақыттарда сол Худ Совет деген болды, радиода, телеарнада, барлық жерлерде жаңағыдай қабылдау. Мәдениет министрлігінде де қазір олай емес, бәрі жүгенсіз кеткен сондай уақыт.
Kim yolunu tabadı, sol jayağıdı. Sonuçtan kazır telarnadan da kürötün iştiğine yok, radyonundan da istikten iştiğine yok, kızı katın iştense kalan yok. Ne gitsin, sol jayda oturgan jurnalistlerimizin özünde iştiğine yok. Ajırat almaydı jayağıdı. Bir vaxtada jurnalistler kandai bilimdar boldı, kandai jan jaktı boldı. Sol jurnalistikadan arğaya jazışlıkka karay ötüp ötken kanşama ağalarımızı bilemiz. Yol elimde solay. Mıqtı jurnalist ol ülken jazışı bolatındı. Kanşama bagajda jinap kep solsun. Bir etnin bir elet misal. İzdenbeydi. Bilim jok. Burungu bilim kazır jurnalistlerde jok. Sonun jayağı bergen suraqtarı nanak bilesi jayağına onun kayden giydikken jayağı. Al endi jayağıda muzika beru, radyodan, telarnadan, baskadan tük kötürmeydin jayağıda. Aytpese bizde kulayga şık jok emes koy, bar koy. Şimdi katelik boğanda boğan Mediyet Ministerliğinin mən bermeu. Bəli katelik sojaqtan joqtaushisi joq jayağıda küy. Joqtaushisi joq ən tipti bizdin ülken şağaraq Qurmanqazı konservatoriyası misal. Qanchama talanttar akademiya jağıda Şabıt Astanada bitirip jatat. Bitirgenin qayda bararın bilmeydin. Tabaqta diplom alat, jumissiz qalat, bazarga barat, dükönge barat, baska jaqqa ketuwine majbur bolat. Al jumiska ornalaskan kündin özünde bir 50-60 000 tengenin aynalasında. Onun qalay jan bagua bolat. Odan artık kanday korlow. Osu bizdin medeniyetimizdegi, Mediyet Ministerliğindegi jetispeuchilik. Oğan basında ortpoochilik. Aytpese bir vaqtada odaqtın kezinde konservatoriyadan bitiretin adam bir 7-8 ay, bir yıl burun bula aytkanda kuda tüsüp koygan siyakıldı. Baska oblıstarının jayağıda özlerine kelgen mamandıkta, kerek mamandıkta. Osı jerden tañdap alıp, onmen akıldasıp, söylesip, oğan kanday mümkündik jasaytında, jataqanası bar ma, pateri bar ma, kay vaqtada bolatın. Östüp jayağı, kazır olay emes. Bitiret diplomını alat. Konservatoriyanı bitirdim, arkada magistratura var mesela. Onu iki adam alat deyik. Magistratura degen bu, aytu diplom alu üçin. Magistratura ol bitirgenden keyin konservatoriyanı akademiyanı mesela bir iki yıl jumıs istep jayağıday. Teoriya öz aldında praktika bolu kerek. Sondagı magistratura kelgende ol baska köz karas menen, baska izdeniş menen jayağıday. Al endi ana konservatoriyanın jogarı mamandıkta bitirip alıp kaytadım magistraturaga, ol ar karay sol diplom üçin gana. Sonra artınan jayağıday ol alınmagan bilimde ömürde jayağı praktikada sonu köret jayağıday. Kap, men sol uakta süytpedim, men sol uakta okumadım, mınanı büytüm bürek et, mınanı süytüm bürek et degen siyakta kemsizdikler osunday. Kemsizdikler osunday. Men kazırga kezeğin jaman deyip aytpas edim. Әжептәуір дамыды, өсті, жағды, техника жағынан. Бірақ кемістік жағды дұрысқа мән беріп, соны қоңырлатып, бір жанға бір жылдыға келетіндей, сосын мұны тербелістер, кейбірі уартық, сосын мұны темп жағын қуалап жағды, бір аққан жұлдыздайғы өткізіп жағды. 3,5 4 минут жүретін дүниені 2 минут 1,5 минутқа қазіргі домбырашыларымыз осы деңгейге дейін жетті деп менің өткен министрім сөйтіп айтқан кезде не айтып отырсыз деп едім. Сол секілді мына талғамның сондай бір жоқтығынан мысалы бағана фильмді айтып қалдыңыз. Нұрғиса жөніндегі Тілендиев түсірілген фильм. Әттен кілендей тірліп келетін болса төбелерің дойыр еді деді. Тағы да сол министрлікте. Оның бір жанында Шәмшағаныкі шүкір деп айтамыз, онда да көп жетіспеушіліктер.
Осының бәрі адамды алаңдатады, жаңа бір толыққанды бір дүниені тауып танымайсың. Осының бәрі өкініш. Бір уақытта біз сол мектепте оқып жүргенімізде көркем өнерпаздар үйірмелері болды, иә. Смотр дейміз ғой бағана. Сол ауылдан басталатын, ауылдан іріктеліп балалардың ішіндегі таланттылары ауданға баратын. Ауданға бірнеше ауылдан келген солардың ішінен іріктеп алып келіп жаңағыдай облысқа барады. Сол облыстан жаңағыдай барлық аудандардан іріктеп алып республикалық жаңағыдай байқауға апарады. Сол балалар 3-4 жылда жаңағыдай өседі. Сөйтіп келетті, солар өзінің таңдауы менен, мамандығы менен ауылда, ол уақытта да ауылда арада қиын болды мектеп, музыка мектебі, аудандарда болатын. Сол аудандардан жаңағыдай музыка мектебін бітіргендер колледжге, ол уақытта да училище дейтін. Сол училищеден, колледжден жаңағы консерваторияға, шабытқа, жаңағы академияға. Сөйтіп өздерінің жолын тауып жатады. Соның білімдерін алып жатады. Сол жүйе қалыптасып болды. Қазір ауылда да мектеп бар мысалы. Бірақ қарап отырсаңыз, сол аудандағы мектептерде бір уақыттардағыдай, осыдан 30 жылдың ар жағындағыдай, ол уақытта музыка мектебінің қасынан жанынан өтіп бара жатсаң, анау Құдай сақтасын бір бақсының отаны мекенінің шаңырағы сияқты болып, сондай бір сезесің. Қазір солай өтетін болсаң, әр жерден жаңағыдай қыңсылаған бір дауыстар деген естисің. Осыдан қаңғыра беруге болады деп ойлаймын. Осы уақыттардың төмендеп кетуі, құлдырап кетуі, іздемеуі өнер адамын, өнер жолының жаңағы байланып жатқанын жаңағыдай. Бір өкінішім енді елбасы кезінде шақырып 98-де Астанаға ол уақытта да бара алмадым. Мен жеке басымда мен жақта ұжымым бар Ақжауын деген. 28 бала болатын. Одан кейін жаңағы 2001 жылы Астанаға Иманғали Нұрғалиұлы оркестрмен келсін дегенде сөйтіп келісіп барған болатынбыз. Онда 21 адам бардық сол жаққа. Қалған балаларды сол жақтан түгендедім. Аз уақытта Ақжауын мемлекеттік камералық оркестрі болды. Сонан кейін қазақ мәдениетін, қазақ өнерін шетелге таныстыру, соны жеткізу деген сияқты. Осыменен біраз елдерді араладық. Одан кейін сол бағанағы өнердің саясатқа араласпауы керек деген 16 жыл осы жер мәселесімен мен барып ұрындым жаңағы. Айтамын деп, сөйлеймін деп. Соныменен ақыры сол Ақжауынменен алысып, Ақжауынды жабуға бар күштерін салып, мәдениет министрлігі сол уақыттарда. Соныменен әлгі Әуезов тағы айтқандай, ит қапты деп мен қапсам, аузымда не қадір қасиет қалады дегендей, сонымен ырылдаспай тезірек қайтадан осы Алматыма келіп, мынау Амандық Баталов ағамыздың қолдауыменен Ақжауынды қайтадан құрып жатқан жайым бар. Қазір сол 27-28 адам жұмыс істеп жатырмыз. Үмітім мол, әрине қолдаушысы болмаса өнер жетім. Бәрімізде уақыттың құлымыз. Осы соңғы жылдардың осылай тәлкекке түсіп, халықтың тағдыры болсын, жеке бастың тағдыры болсын. Сондай бір қателіктер. Осы жерден жаңағы Алматыдан Астанаға баруым,
17-18 жыл уақытымның керемет уақыттарымды өткізіп алғаным. Бір жағы өкініш, бір жағы қателік. Уақыт тоқтата алмайсың уақытты. Ол барып, содан қайтадан қайтқаным. Келгенімді қателік деп ойламаймын, сол барғанымды кішкене қателік деп ойлаймын. Осы менің үлкен қателігім.